Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы фреймдер. Жалпы HTML тілі браузер терезелерін бірнеше бөліктерге бөлу мүмкіндіктерін береді. Және олардың әрқайсысында жеке құжаттар деп құжаттар бейнеленеді. Осындай бөліктерді фреймдер немесе кадр деп атайды. Мұнда әрбір фрейм экрандағы жеке тік төртбұрышты аймақты алып тұрады. Әр фрейм ішінде бір-бірінен тәуелсіз құжатты орналастыруға болады. Мысалы, экранды екі фреймге бөліп, екі жағына екі түрлі фирманың веб-беттерін орналастырып, салыстырып көруге болады бір-бірімен. Фреймді құру тәсілі енді. Фреймді құру үшін фрейм сет деген тег қолданылады. Болмаса фрейм тегі де қолданылады. Мұнда әдеттегі дейін боли тегі пайдаланылмай. Болидің орнына фрейм сет, немесе фрейм тегтері қолданылады. Фреймнің ішіндегілері фрейм тегі арқылы анықталады. Мысалы, мына жерде хиттан кейін сразу біздер бодиді жазбай фрейм сет тегін жазамыз. Және мынау кол істеп отырған сол фрейм осы ненің тектің атрибуты. Яғни тек баған деген сөз мынау баған. Бағандарға бөлеміз. Значит, біздер веб-бетті үш тек бағанға бөлеміз. Мынау тырнақшаның ішінде тұрған бұл бірінші сол жақ бөлігі 20% алып тұрады. Одан кейін 55%, сосын қалғаны 100% болатын болса, соның қалған бөлігін мынау жолша соның қалған бөлігі болып тұрады деген мағынаны білдіреді. Мына жерде src деп отырғанымыз бұл фрейм тегінде фреймдерге шақырылатын құжаттарды анықтайтын атрибут. Мына жерде үш неге бөліп отырмыз? Тік бағанға және де мынау сол құжаттардың әрқайсысының аты. Фрейм сет тегіне қолданылатын атрибуттар жаңа айтып кеттік. Колс деген тік фреймдер, роус деп отырғанымыз көлденең фреймдердің санын береді. Мынау жаңағы үш тік фреймдерге бөлген. Біріншісі мынау лайм, йеллоу, суан деген. Және де сонымен қатар бір мезгілде тік және көлденең фреймдерге де бөлуге болады. Мысалы, мына жерде фрейм сет, не роус 50%. Бұл жерде пайызбен, сосын пикселмен беріліп, мына бөліктердің параметрлары. Мына мысалы, көлденең бөліп отыр, мына жерде фрейм сеттегі, яғни экранды, веб-парақтың бетін көлденең екі бөлікке бөліп отыр, 50%-дан әрқайсысы. Қол істеп отырғанымыз бір жерде үш бөлікке бөліп отыр, тігінен үш бөлікке. Бірінші бөлігі 30%, одан кейінгі үшінші бөлігі 30%, жұлдызша соң 100%-дан қалғаны 40%. Міне мынау браузердегі көрінген түрі осындай. Яғни көлденеңнен екі фреймге бөлдік, тігінен үш фреймге бөліп. Мына жерде кескінді параққа қою мысалға, бұл өткен дәрісте айтылған болатын бұл туралы, аудионы қалай қою керек екені, кескінді қалай қою керек екені, және сілтеме арқылы қалай өту керек екені. Мына жерде суретке шетсеңіз, осы парақтағы браузер арқылы көруге болады. Алдымен бұның барлығы біз блокнот немесе кез келген мәтін редакторда, текстті редакторда теріп аламыз кодын, HTML-дің кодын, содан кейін оны HTML немесе HTML кеңейткішімен сақтау керек. Одан кейін сақталған файлды таңдаймыз. Тағы да мысалдар мына жерге беріліп тұр. HTML басы, яғни хит, жалпы тақырыбы,
Титулыгердің терезе тақтам көрсеттеді. Табылайын боди құжаттың денесі. H1 деген бірінші денгейдегі бос сақырып мәтіні, екінші денгейдегі H2 тақырып мәтіні. P-де отырғанымыз абзац, басы, HR горизонтал сызық, БР деген жолда, келесі жолға өту. Тектердің қосалан жазуына, мына жерде мысал келтіріліп тұр. B-де отырғанымыз оны қарайтылған мәтінді жазу. H3-де отырғанымыз тоже тақырыптар. H1-ден H6-ға дейін тақырыптарды жазу, мәтін тақырыптарын жазуға арналған тектер. D-де отырғанымыз тізім. HTML тектерінің жалқы жазылуы дейді, яғни жұпсыз тектер. Жалқы деп отырғанымыз BR, HR фреймдеріміз, бұлар жұпсыз тектер. HTML тілінің атрибуттары арқылы жазылуы дейді. Мына жерде боди денесінің боди тегінің атрибуттары бетчик калалар деген фонның түсін береді. Yellow, сары текст, blue. Тексті көппен жазамыз сары фонға. HR color red дейді. Сызылған сызық, көлдене қойылған сызық қызыл түспен. Размері size, размерін көрсетеді өлшемін. 16-ға тең биіктігін көрсетеді 100%. Так, мына жерде де мысалдар келтірілген. Аудионы веб құжатқа элемент арқылы ендіру дейді. Так, мына сол қалау менің коды, HTML коды. Аудионы қою мысалы дейді мысалы. Ал ахреф деп отырған бұл сілтеме. Сілтеме, мына жерде міне аудио файл. Суретке сілтеме оның ішінде. Так, уид, ей деп отырғаны сол бені, биіктігі. Бордер деп отырған қалыңдығы сызық түсінің, бордер калы деп отырған сызық түсінің қалыңдығы. Так, мұнда мысалы бірінің ішіне бір орналасқан фреймдер құру. Жаңағы айтып отырған фрейм сектеген тек арқылы. Мына жерде пикселмен көрсетіліп тұр. Енді қолыс тік бағанға бөлінген тік екі фреймге бөлеміз. Біріншісі 370 пиксел. Қалғаны, мысалы 100-дің 1000 деп алатын болса, соны қалғаны. Екінші жұлдызша соны көрсетеді. Так, суреттің ені, биіктігі. Келесі мынау көлденең фреймге бөлген. Так, осымен қысқаша дәрісіміз аяқталды. Бақылау сұрақтары жауап бересіздер. Мынадай тек дегеніміз не, жалпы атрибут деген не, мәтінді безендіру үшін қандай тектер мен атрибуттар қолданылады, кестелерді құруға қандай тектер мен атрибуттар қолданылады, кескінді параққа қоюға қандай тек қолданылады, фреймдерді бөлуге қолданылатын тектер мен атрибуттар қандай. Дәріс аяқталды. Тыңдағандарыңызға назар қойып бара